Өскеменде Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан университетінде елбасы жолы деп аталатын дөңгелек үстел өтті. Аталмыш шараға университет студенттері мен оқытушылары, сарапшылар мен ғалымдар және қоғам қайраткерлері қатысты. 1 желтоқсан тұңғыш президент күніне орай ұйымдастырылған дөңгелек үстелде елбасының тәуелсіз Қазақстанның жетістіктеріне қосқан еңбегі зор екені айтылды. Аталмыш жиында сөз сөйлеген ғалымдар осы елде оқып, осы елде өнген әрбір саналы ұрпақ елбасының ерен еңбегін мойындай алу керек деген сөздерді айтты. Қазіргі Қазақстанның жетістіктері еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың атымен тығыз байланысты екені белгілі. Жақсының жақсылығын айт нұртасын демекші, елбасына ауыр күн туғанда тынбай еңбек етіп, мемлекеттің бүгінгі деңгейдегі Қазақстан Республикасына айналуына үлкен үлес қосқан тұңғыш президент қандай да қошеметке лайықты ит шараны ұйымдастырушылар. Дөңгелек үстелге жиналған зиялы қауымда Нұрсұлтан Әбішұлының атқарған еңбегі орасан екенін сөз етті. Оның ішінде елбасы бастамасымен қолға алынған, болашақ бағдарламасымен шетелде оқып келген жастар туралы да сөз қозғалып, олардың отанымызға тигізер пайдасы жайлы әңгіме өрбіді. Осыдан тура 30 жыл бұрын ел президенті болып, 98.7% алып, біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев президент болып сайланған болатын, бүкіл халықтық дауыс алды. Осы сәттен бастап Қазақстан өзінің теңдессіз дамуына ие болды. Өйткені еліміз картада, әлемнің картасында тәуелсіз Қазақстан деген мемлекет пайда болды. Осыны басқарып келе жатқан, осы үлкен бір саяси курсты жолға қойған, әлеуметтік экономика жағдайының бәрін реттеген біздің тұңғыш президентіміз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Енді бүгінгі конференция осы ел басының, еліміздің тұңғыш президентінің құрметіне арналып отыр. Сондықтан да осы тәуелсіз мемлекетіміздің тұңғыш президентінің күні құтты болсын. Дөңгелек үстелде Нұрсұлтан Әбішұлының еңбектерінен басқа университет қабырғасында жүріп, спорт саласында нәтиже көрсетіп жүрген жастарды да марапаттау рәсімі өтті. Кәсіптік оқыту мамандығының 4-ші курс студенті Құрбанбек Төсеген Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған жауынгерлік өнерден жасөспірімдер мен жастар арасындағы әлем кубогында және алғашқы қазақ генералы Сабыр Рахимовтың жүлдесіне арналған жарыста жеңіске жеткен. Құрбанбек өзінің марапаттаудан алған әсерімен бөлісті. Мен оңтүстіктен келген, серпін бағдарламасы бойынша Сәрсен Аманжолов атындағы Шығыс Қазақстан мемлекеттік университетіне түстім. Бұл жеңісімді университетіме арнаймын. Атаулы мерекелерге орай өткен дөңгелек үстелде әртүрлі саланың мамандары сөз алып баяндама оқыды. Елбасының еңбегін дәріптеу тек дөңгелек үстелмен шектеліп қалмақ емес. Университет қабырғасында бұдан да өзге шаралар студенттердің қатысуымен жалғасын табады. Динара Ғалым, Елнұр Нұрайханов, Алтай ақпарат.